Astana! Mereke kutlu bolsun! Barşanızdı Astanamızdın 25 yıldığımen şın jürekten kutluktaymız! Astana 25, Әзіл әлемі sizlerimen birge. Karşı alınızlar. Қанат Әлжапаров, Аманғали Исмабеков, Ерболат Төлегенов, Қайрат Әділгерейұлы, Медет Досқанаев, Әзіл әлемі. Get Иш! 25 жылда, 25 жылда Астана. Негізі өзім де талай ән айттым, бірге де айттық. Енді мереке 25 жыл Астана бірге шырқайық. Қазір әннің сөзін экранға шығарамыз. Караоке айтып жүрміз. Қиын ештеңе жоқ. 25 жылда, 25 жылда Астана біздің қала. Өзімде еш қала жоқ бұл әлемде. Жайнай бер. Мәңгі дара бол. Және ағылшынша сөздер. Оқиылатындар болса оқиыңыздар. Дайынбыз ба? Кеттік бірге. 25 жылда, 25 жылда Астана. Бірге! Өзіңде еш қала жоқ. Бұл әлімде жайнай бер мәңгі дара бол. Спасите индиго. Тағы да! 25 жылда, 25 жылда Астана. Біздің қала. Өзіңде еш қала жоқ. Бұл әлімде жайнай бер мәңгі дара бол. Спасите индиго. Мерекелеріңізбен Астана! 25 жылда, 25 жылда Астана. Біздің қала, я достар, қайырлы кеш, Астана! Мерекелеріңізбен, 25 жылда, 25 жылда Астана, бұл біздің қала. Бұл жоқ, өзімде еш қала жоқ, бұл әлемде жайнай бер мәңгі дара бол. Фитси-витси дейді мұғалып деген не? Ол фитси-витси мен форк бес ол? Енді? Тұрса оқсайш? Мен бір чечевище ішесің ба деп оқып тұрмын адам бағана бір. Өзі неге солай шығып тұр бұлай? Бұл енді әлемдегі үздік қала. Астана, Астана. Қазіргі таңда 25 жылда барлық әлем білетін үлкен қалаға айналды. Мереке құтты болсын Астана, астаналықтар, Астана қонақтары! Жігіттерімді өте тамаша тұрмыз. Барлығымыздың киіміміз бірдей. Медет, сен жалғыз өзің неге қоп қоңыр киіп алғансың? Бір бәріміз бір Лео Беріктен, сен жалғыз өзің 96-тан келіп тұрғандай. Нелер айтты тігіншілер, матаны жеткені осы деді. Жақсы. Иә, мынау тек қана осы көктен, сізге жеткені осы, кие беріңіз енді, дымдағы алмайды деді. Бірақ сен көк кигенде түріңе былай бәрі подсвет болып тұр екенсің да? Иә. Өзім өйткені жалғыз арамыздағы Шымкент. Бір ерекшеленіп жүретін Астана, алғашқы Астана болғанда да ең бірінші келген жалпы еліміздің түкпір-түкпірінен барлығымыз әр қаладан келдік. Шынымен де, ал бүгін барлығымыз астаналықпыз. Мереке құтты болсын, жігіттер! Біз бастаймыз! Иә, құрметті достар, ардақты ағайын, міне алғаш рет хабар арнасында Әзіл әлемі! Жылдағы концертіміздің атауы көңілді Астана болатын, осы жолғы концерттің атауы біз өзіңмен бірге өсіп келеміз Астана деген. Расымен де барлығымыз бірге өсіп келе жатырық. Осы қалаға алғашқы келгенде шынымен де барлық почти бәріміз бір пакетпен келдік қой негізі. Бір пакетпен келдік. Қазір пакет-пакет үйден шығарып жатырмыз. Мен жақында Астанада бәйтерекке міндім. Осы залда бар ма жақында бәйтерекке мінген адамдар? Өзі бәйтеректі ұмытып баратырмыз бар ғой. Біз ақасы мен алғашқы мінгенім 2002 жылдар. Бәріміз сол кезде міндік те, бірақ мынандай ой тұрады екен. Мен бәйтерекке шыққан мен. Бір туыстарың келсе өздерін көтеріп шыға берді мен болған бір шыққанбыз деп. Сөйтсек ақасы біздер бәйтерекке әлі қалада дым жоқ кезінде мініппіз ғой. Көретін ештеңе жоқ кезде просто басына шықтық түстік болды. Жерге қараған кезде қорғаныс министрі көріп тұр, өзінің аяғын тарап тұр. Жақында барсам қандай Астана деген қаншама үйлер салынған, үстінен қарағанда түн
бүгінгі астанамыз қандай жарқырап тұр. Осындай үстіне шығып қараған кезде елордамыз бар, астанамыз бар. Аллаға шүкір. Мереке құтты болсын. Негізі енді бүгінгі кеште әзіл әлемі жігіттерді көрдіңіздер. Өздерінің әзілдері мен және де эстрада әншілері осы елордамызға келіп, жалпы қазақ еліне танымал болған эстрада жұлдыздарымен 2 сағаттық мерекелік концерт сіздер үшін. Мен енді бірінші театрымыздың актерінен бастайын. Өз айтпақшы, менен бастаңыздаршы. Мен араларыңыздағы жалғыз миллиардермін ғой дейді. Өйткені кино түсірді, шынымен де кинолары халықтың көңілінен шықты. Өзі кино актер, театрымыздың актері Қайрат Әділгерейұлы. Ассаламу алейкум, кеш жарық, құрметті Астана қаласының тұрғындары, қала қонақтары. 25 жыл мерейтойымыз құтты болсын. Өте қуаныштымын. Енді бағана миллиардер деп жатырмын ғой енді. Кино түсіріп, миллиард жинап, бір түрлі болып қалдым өзім. Өзімді өзім танымай жатырмын. Айналамдағы адамдар вообще жиіркенішті болып баратыр да. Өйткені ол менің уровеньімдегі адамдар емес екен. Вообще миллиард болғалы вообще басқаша киіне бастадым. Новый спортивку сатып алдым өзіме. Миллиардым бар, бірақ надансың да. Вот. Бұрын базардан киінетін едім вообще. Вообще базардан киінген дұрыс екен, арзандау екен. Енді миллиард деп жатырмыз ғой, енді шынымен де өмірім өзгеріп кетті. Қазір Құдайға шүкір, Дубайда үйім бар. Прагада үйім бар, Стамбул. Ой жаным, рахмет. Қалғандарың вообще көре алмай отырсыңдар ғой, сендер мені кәдімгідей. Шынымен бір мен миллиардер ұқсатып кәдімгідей. Жиіркеніп тұрсыңдар ғой маған бүйтіп қарап. Ойнап айтамын ғой, ешқандай миллиард жоқ. 990 миллион ғой. Рахмет жаным, жалғыз өзі қуанған мен үшін ақ көкем. Рахмет сізге. Сондай біреуге болсын дейтін адам екенсіз вообще. Сізде болсын сондай. Миллиардер болыңыз. Шыны керек енді миллиардер болғаннан кейін бұл концертке дайындалатын уақыт болған жоқ та енді менде. Не істеймін оны, біреуді күлдіртіп, әрекет қылып. Басында енді театр ашылған кезде күлдіртетінбіз енді. Лицо керек болды, жұмыс істеу керек болды. Қазір енді жағдай бар. Өзімді күлдіртетін адам іздегім келеді. Ақшаға. Вот. Үйім бар деп қоймаймыз. Вообще біздің қазақтар байқайсыздар ма? Біз мақтан алмаймыз ғой білесің ба? Вообще біз мақтанғанымыз вообще не по теме ғой. Тұрсынбет пе? Мен оны танимын, оны мен ішкем дейді. Сол мақтанатын зат та енді. Роналдо Криштиану бар ғой біздің Қазақстанмен ойнаған кезде, оказывается ең бірінші ойын екен Еуропадағы дейді. Өзі 8-0-мен жеңіліп отқанмен шаруасы жоқ. Біз вообще бір түрлі мақтанамыз ғой вообще. Қызықпыз ғой вообще. Біздер вообще санға жоқпыз, байқайсыздар ма? Вообще санай алмаймыз ғой біздер. Нешедесіз? Қыздың жасы он сегіз дейді. 54-тегі түрімен ше. Айтасы үш қызды. Көрініп тұр ғой 54 екенін. Нешедесіз? 50-дің жартысындамын дейді. Ей, айтсайшы 25 екен. Тілек айтқан кезде де 25-тің төртеуін жаса дейді. Ей, 100-ге кел деп айтасыз үш. Вообще санға жоқпыз біз. Балаңа базардан бірдеңе алайын десең, размері қандай аяқ киім балаңыз деп сұрайды ғой дүкенші. Білмейсің де. Ол енді кетіп бара жатқан бір баланы ұстап алады. Міне осы бала сияқты. Сен кетіп көрші дейді ана. Анау қаяққа кетіп бара жатыр, асығып бара жатыр ма? Кетіп көрші дейді. Осы примерно осы бала сияқты. Сен кетпе, қазір спортивка аламыз деп қойды шанаға. Бірақ біреудің капиталын санаған кезде біз вообще жаңылмаймыз ғой. Головкин осы бойдан ұтылса да 88 миллион теңге алады екен, миллион доллар алады екен. Криштиану Роналдо секундына 16 мың евро табады екен. Шыңғысханның 500 қатты болыпты деп кәдімгі. Шатаспайсың да? Бірақ мен өте қуанамын, өйткені біз 25 жылда өзіміздің астанамызды әлемге таныттық. Жас астана, жас қала дамып жатыр. Біз мәңгілік елміз. Сондай идеология бар ғой біз. Мәңгілік елміз. Бізге вообще мәңгілік ел болған жарасады. Ол келіп тұр мәңгілік ел деген.
Biz ana 20 елдин қатарына қосылған тамыған мемлекет жоқ бізге ол жарасбайды. Біз мәңгілік ел дегенге күшті кетіп тұрмыз статусымыз. Өткен Абу-Дабиді салдық 10 жыл бойы. Мәңгілік салып келатырмыз да соны қашып. 10 жылда 4 этажым бердік. Әлі 70 этаж беру керек біз. Әр 4 этажды 10 жыл сайын беріп отсақ, анау мәңгілік салынан кетіп тұрдай бөтсе. Мәңгілік елдегі мәңгілік пробкалар келет бізге, біз мәңгілік елміз өткен. Ана ылыртын айтсаң, Құдай, 4 ұрпағыңа жетеді анан. Салынып бітірген ешкім көрмей кетеді. Ан жаққа барғанда сұрамасаң, немерең салынып бітті ма деп. Бізге мәңгілік деген әңгіме жарасады өткені. Біз бір нәрсені бастаймыз да, ары қарай мәңгілікке созылып кетеміз. Бюджетіміз де мәңгілікке кетеді. ЛРТ-ны сала алмады деп, біздер сөгіп жатырмыз да, неге сөгесіздер? Біз не өмір бақи ЛРТ салдық па? А? Әй, бір рет салып көргіміз келді енді. Ну не получилось, ну что теперь? Не болды соча. Әй, ЛРТ тұрмақ, мен уже үш ай болды 120 квадрат метр үйімнің ремонт әлі бітіре алмай жүрмін ғой. 120 квадрат, ребята. Үш ай болды үйге кіре алмай жүрміз әлі. Мен бір уровеньімді көтерейінші деп, миллиардерім ғой енді. Дизайнер жалдайыншы деп, дизайнер жалдадық. Алуа деген қызды. Сұмырай екен. Вообще мен Алуа деген біреуді естісем, кәдімгі кішіміз сияқты жиырылып қаламын ғой енді. Басқа алуалардың енді вообще ешқандай қатысы жоқ қой. Просто Алуа менің өмірлік психикама воздействие жасаған. У меня психологические блоки. Сол Алуа полный сыспет бізге. Үйдің дизайны осындай болады, архитектурасы осындай болады деп кітап лақтырды ғой бізге. Ана кітапты қарасақ, зал осындай болады. Мама, қашан тұрам мен мына залда? Спальник, кілеміне дейін салып береді екен ғой қазір дизайнерлер. Кілем, включатель, бәрі. Мен қазіргі архитекторлерге таң қаламын ғой. 95 квадрат метр үй, 2 комнатты. Кухняға квадратура жетпей қалады ғой. Неге кухня жоқ? Неге бәрі студия болып кеткен? Мен баяғы советскийларды айтсайшы, 41 квадрат метрге туалеті бар, ванны бар, кухнясы бар, зал отдельно, спал отдельно, еще балкон бар бұл. 95 квадрат метрдің ішінде кухня жоқ, бірақ үш санузыл. Мен айттым, сіз бізді кім көріп тұрсыз біздің жанұямызды? Не болды? Біз ондай емеспіз. Біздің асқазан жұмыс жасайды. Полный жұмыс жасайды. Керек кезде біз. Спокойно отход бізде. Біз үш санузыл керек жоқ. Үш санузыл дейді. Не деген адам? Кешіріңіздер, ондай тышқақ емеспіз біздер. Масқара ғой. Баяғыда бірақ санузыл. Бірақ санузыл. Таңертең ерте кіріп кетеді мама. Сестрамыз екеуміз туалет, ванна екеуі біресіп қой енді. Алдында кездесеміз екеуміз. Сөйлесіп тұрамыз. Кеше шай жеттіңдер да шапшап деп ар жақтан мама деп сосын жата тұрайын деп ұйықтап тұрасың. Ей, 95 квадратурадан 10 квадрат кухняға шығарсаң өлдің ба не болды сонша? Ми істемей қалған ба бірдеңе ғой. Қазір ремонт жасау үшін маған әйелім айтады, ана Алуа деген дизайнер басында мені бір бай деп ойлады. Сондай успешный бизнесмен, сөзі жерге қалмайды, бүкіл үй іші оны тыңдайды деп ойлады байғыз. Үш рет кездестім қатын мен Алуа. Алуа түсінді мен, уже сыйламай бастады мен. Өйткені мен мнением жоқ вообще ана жерде. Әйел екеуі ғана сөйлеседі, маған мындай раскраска сондай фломастер беріп қояды. Мен күн теңіздің суретін салып қоямын, мен түсінбейтінмін вообще. Мен неғып отырмын осы жерде, еріп келген бала ұқсап ше. Сөйтіп бір күні үйге келді да маған әйелім айтады, вот почему сен сондай хладнокровныйсың? Неге сен араласпайсың мына неге бәріне? Сол маған керек па? Сол сенің қонағың келеді, мен сол үшін я стараюсь деп. Келесі күні кездестік, 25 мартта басталған ремонттан 4 май күні сұрады ғой менің мнениемді қатын. Алуаның алдында жүгіріп барып дәрет алғым келді ғой мен. Сөйтіп, может фисташковый цвет деген кезде мен айтып жатырмын ғой енді өзім мнениемді қосады. Может бежевый деп едім, әйелім шарт деп қалды. Вообще қайдағы бежевый цвет, это же не трендовый. Вообще ештеңеге вкусым жоқ, араласпашы деді ғой сонда.
Түсінбей қалдым, мен не істеймін сонда? Мен араласайын ба, араласпайын ба? Тек ақша төлейтін кезде Құдайдан тілеймін, ойбай, осы алуға ақша сұраса, Каспи қолымда ақша беріп қалмасын дейді. Не деген цветтер, ей, бір шкафтың мебелінің цветін бір апта таңдатып қояды, бір апта. Андай цвет екен, холодный дейді, теплый дейді, нейтральный дейді. Холодный цвет таңдайды да, свет жақса, анау теплый болып кетеді. Теплый цвет таңдаса, свет жақса, анау холодный болып кетеді. Мен сияқты екен деп отырмаймын ба деймін ба, мен вообще нейтрально отырамын ғой, ешкімнің әңгімесіне кіріспей. Сосын мебельщикке айттым, мебельщик, не болды мынаның, ақшасы қанша болды? Сосын айттым, мен ақшасын былай айтшы маған, холодный да болмасын ақшаң, теплый да болмасын, бір нейтральный бағаны айтшы дедім да. Жоқ енді аға, ол солай солай деп. Сары цветтің алты түсі болады дегенде мен шалғамнан құладым ғой. Алтауы да сары цвет, сол алтауының ішінен сары цвет таба алмай жатырмын, представляешь? Ей, мынау біріншісі сары емес пе десем, иә ол сары дейді. Екіншісі ше десем, сары емес пе десем, жоқ ол сары емес. Қандай цвет десем, M86 F14 дейді. Үшіншісі десем, M86 F15 дейді. Төртіншісі десем, M86 F16 дейді. Басым істемей қалды, нервім жетіп кетті, психологқа бардым. Психологқа айттым, успокойте меня, мен вообще батыс болып жатырмын десем, психолог менің состояниемді көрді, давайте успокойтесь, вам надо сосредоточиться, давайте сфокусируемся деді да, планшетті алды да, сары түсті көрсетіп тұр ғой, қандай түс көріп тұрсыз дейді. M86 F14 көріп тұрмын деді. Психологтың өзі түсінбей қалды, сіз не деп тұрсыз деп. Психологқа айттым, сен шатасыз ба дедім, бұл сары цвет емес. Как это сары цвет емес? А вот так деп. Сен базарға бар, сары цветтің алтауын көресің, алтауынан кейін өзің бір реанимацияға жатып шығасың. Әй, не деген цветтер, неге деймін ғой? Вообще, мына тренд создавать етіп жатқандар, мына дамып жатқандар бәрі бұл әйелдердің желаниесі ғой бұның барлығы. Бізге еркектерге керек жоқ дамуға. Біз баяғы үшінші ғасырдағыдай үңгірде өмір сүре бергіміз келеді біздің. Сол үшін ғой бәрі дамып кетіп жатқан кезде рыбалкаға кетіп қалатын айдалаға. Ахотаға кетіп қалатын сол ғой. Сонда байқаған әйел адамдар ғой дизайнерлар, цветтерін қарасайшы, бәрі әйел адамдарға байланысты. Фисташка дейді, банановый дейді, салатовый дейді. Бір цвет таңдаған кезде веселый деген кезде шалқамнан қалатын ғой. Қалай ол цвет веселый болып тұрады? Сонда ол цвет деп тұра ма? Не айтып отырсыңдар сендер? Ал егер де еркек дизайнер болса, оның цветі уже басқаша болады. Шашлычный цвет. Жуа цвет свежий, көк жуа. Там пивной цвет. Білмеймін да, шуаш, ладно, жалпы. Сонда менің түсінген әйел адам ғана дамығысы келеді екен ғой. Әйел адам дамып, вообще шарттау шекке жеткісі келеді да. Сол әйел адамдарға байланысты дизайнерлар өзгеріп жатыр. Шпон деген нәрсені, мен вообще жыным келеді қазір, шпон деген нәрсені. Ол ағаш екен ғой шейін. Шпон дейді. Ана шпон, оказывается, орыстар шпон деген әңгімені біледі екен әуелден. Өткен гроптардың бәрі шпон екен ғой. Жоқ, жалпы. Сонда мен түсінген, мына LRT-ні әйел адамдар салып беру керек еді да. Сразу салып беретін еді. Астын шпон қылып, үстін фисташковый қылып, рельстің бетін сары F14 M86-мен бояп тұрса бітті. Трендовый LRT болып шыға келеді да. Жалпы енді мәңгілік ел деп жатырмыз ғой, мәңгілік ел болу үшін біз мәңгі елге қызмет жасасақ қана мәңгілік ел боламыз. Астанамыздың 25 жылы құтты болсын, мереке құтты болсын, еліміз заманымыз тыныш болып, тек қана биіктей берейік, өсе берейік, өне берейік. Пашишті бата екен ғой, қолдарын жайыңдар, сен ойна айтам. Аман болайық, Елорда күні құтты болсын! Келесі сахнаға шақыратын әріптесім Әзіл әлемі театрының белді актері Медет Досханаев. Қайрат Әділгерейұлы. Миллиардер жігіт Қайрат Әділгерейұлы, шапалап ұрып қойыңыздар.
biz endi qarapaymız sol özimiz aytıyor. Rahmet. Astana, Elorda, merekeleriniz kutlu bolsun. Jan-jaqtan, qaladan bizdin Elordamızğa kelgen qonaqlar qoş keldiñizder. Bugünkü mereke kutlu bolsun. Енді бүкіл Қазақстанның қалаларында көрермендерге осы сұрақты қойып келе жатырмын. Енді сіздерге де кезек келіп жетті. Енді сұрақ қойғым келіп тұр сіздерге де. Осы залда отқан көрермендердің арасында елімізді, жерімізді, табиғатымызды тек қана Instagram әлеуметтік желіде емес, шын жүрегімен жақсы көретін патриоттар бар ма? Шапалақ ұрыңыздаршы. Только шын. Болды ма? Патриоттық өштерге дейін ғана жетті ма? Десең ұра береді о бізде мәссаған. Бүкіл қаладан сұрап шықтым осылай. Барлығы еліміз жақсы көреді, жеріміз жақсы көреді, табиғатымыз жақсы көреді. Барлығы патриот. Барлығы патриот болса, еліміз жақсы көретін болса, мынаның бәрін кім істеп жүр деймін да мен таң қаламын да. Қай патриот істеп жүр деймін да бұны. Қараңыздаршы, мынаны өзім түсіріп алғам. Қандай патриот жасап жүр бұны? Келесі фото. Міне, Алматы. Күшті демалатын жеріміз. Қандай патриот білдірмей шашып кетті екен деймін де бұны. Көрсетпей тастап кетті екен деймін де. Келесі үшінші фотоға дайын болыңыздар. Ол вообще шок фото. Дайынбыз ба? Кеттік. Мынаны көріп тұрсыздар ба? Негіз бұл оқжетпес деген тау. Ата айтып тұр негізінде. Оқ жетпейтін жер ол жер. Сол жерге стерильная машина тастап кеткен ғой. Қандай іші пысқан әйел келді екен деймін дәне жерге. Соншалықты стерильная машинаны тастап кететін дейші. Осының барлығын фотоларды көріп, өзім табиғатқа шыққан кезде көріп, мен негізінде мынандай тұжырымға келдім. Біз қазақ негізінде ағысқа қарсы жүзген жақсы көреміз ғой. Істе деген нәрсені істемейміз, істеме деген нәрсені істейміз ғой. Темекі шекпеңіз деген жазудың астында темекі шекіп тұрамыз ғой. Өткенде бір ағам сөйтіп темекі шекіп тұр астында. Үстінде үлкен жазу тұр темекі шекпеңіз деп. Айтамын аға, темекі шекпеңіз деп жазылып тұр ғой десем, кән дейді, ноу, жазылып тұр ғой десем, а, бұл жазу істемейді дейді. Өздерімен өздері келтіріп алады да. Мысалға машинаға мінгенде бірден ремен тақ дейді. Жоқ, біз ремен тақпаймыз ғой, біз тек қай көргенде тағамыз ременді. И то кәдімгі тақаса тақпай қолтыңға қысып өтіп кетесің ғой бүйтіп. Білдірмей. Жолға шыққан кезде жылдамдықты асырмаңыз деген жазу тұрады. Жоқ, оған қарап атқан ешкім жоқ, бәрі басып жүр. Бізге былай жазып қой керек та, трассаға 200-ден күшті қадалып қаш деп жазып қой керек та. Сол кезде құдай сақтасын, не жазып қойған мына жерде? Или алда радар бар, или камера бар, жай жүрші деп жүреді та кәдімгі. Сақтанып жүреміз. Дәл сол сияқты табиғатқа барсақ, табиғатты аялайық, табиғатты құрметтейік, ластамайық деп жазылып тұрады. Бірақ қарап атқан ешкім жоқ. Өзгертіп қой керек оны. Табиғатты шашайық. Ойыңа келген істе. Немере шөбереңе қалдырасың ба? Аяма. Демалсай доказа деп жазып қой керек та. Сол кезде біздікілер ойланып, енді барлығы емес енді. Мына фотолар енді бостан босқа шыққан жоқ қой, ойланып демалатын шығар деймін. Өйткені мен жақында отбасыммен Бурабайға бардым. Бурабайды мен картинкадан қарадым да, картинкадан, жағажай. Өте тап таза күшті болып тұр. Фотодан көрдім. Барсам ондай емес екен. Сіздер білесіздер ме, Коста-Рика, Коста-Рика мемлекеті әлемдегі ең таза жағажайға жатады екен. Ол жерде барлығымыз білетін жарнама түсірілген. Шоколад жайлы. Мен қазір оның атын айта алмаймын, айтсам мен жарнама болып кетеді. Қазір сіздерге айтып берейін, бірден естеріңізге түседі. Ана жағажай, тап таза жағажай, қыз суға сүңгиді. Судың астынан шығады, қолында кокос, жарады, ішеді, райская наслаждение дейді. Барлығы біліп отыр. Сол жарнамадан кейін бүкіл әлемнің туристері сол Коста-Рикаға барған екен. Мынау не деген таза жағажай деп. Бізде сондай жарнама неге түсірмейміз деймін да? Туристерді тарту үшін өзіміздің елге қарай. Мысалы, жаңағы Бурабайда түсіруге болады. Ол Бурабайда түсірілетін болса, ол жарнама былай болатын сияқты. Ана қыз суға сүңгиді. Судың астынан шыққан кезде басында пакет, қолында баклажкамен шығатын сияқты. Жан жақтың бәрі қоқыста өткені. Мысалға шетелде мына бөтелкемен су ішіп болғаннан кейін бірден қоқыс тастайтын жер іздейді екен. Барады екен де құтылады екен қоқыстан. Біз
Bizde onday emes koy. Endi barlıq emes bırak kazaktarın içinde de. Bizde su içip bolamız. Sosun isteyimiz kırışkın jabamız. Sosun sırtın aşayımız. Sırtın aşayıp o 4 bir şiddiydi. Sosun tısın şıkıydı o men. Odan kiyin döngülüktöp kayıp bana bu baklaşkın içinde tastayıp. Sosun bir su güzdeyip sağırladı. Kasındağı dostlar at. Futbol oynaydı o men. Сүйдет та отур аңмайт дейт та баклашкы үстүндө отуруп алат та. Ана баклашкы жерге тийгенге дейин отурабыз го. Сосын бир тийип ушуру жиберебиз. Кокустун өзүн кокуступ жиберебиз да биз. Жүрдүк отбасыбыз менен дем алып. Сонун анау жумбактас деген бар экен. Боробайда жумбактаска бардым мен атайып турго. Бирок ананын эч кандай жумбагы калмапты. Жумбактаска ким келген сонун баардык эсимдерин жазып кеткен го. Здесь бул Людмила, ар бетинде Оксана, мына бетинде Сергей. S plus T, özümün atım yazayın desem, boş orın tappadım o. Bir önde bulay yazıp koyan, osu yerde 2001 yılı Aynur bol deyip yazıp koyup da. Aslında bir atfet yazıp koyan o, kaytayım bolsan deyip. Biz gelirse tasta yer eksip etken o kadınla. Instagram bulay dursun, tasta kırılıp etken de. So, men aytam da, özüm Google'dan terip karasam, negizinde Kazakstan'da 8315 Aynur attı esim bar eken. O kay Aynur o? 2001 yıl kelgen. Men anı Aynur'a aytkım kelip tur da osı televizorden. Aynur akır jazdın ba? Atı jönün men, familiyan men, iyinin men jazıp ketsey? Artıña штраф баратын бай. Өкмөткө пайдаң дейсин деп. Мына ар түрлүү эрежелер бар го. Мисалы көрүрмендин өзүнүн эрежеси бар. Келет залга отуру керек. Жол коопсуздук эрежеси бар. Дал сол сыякта кокус тастайтын да эрежеси бар экен. Үйдөн мисалга кокусту алып чыгатын кезде 4-кө бөлү керек. Пластикалык зат, сүт өнүмдөрү, кагаздар, содан кийин жаңагыдай уулу заттар. Сонун төртөөн бөлүп алып чыгып китеп, ашыгы керек экен да. Вот сиз биз наоборот ана төртөөн бирге бир пакетке тыгабыз го. Сүйтүп уайымдап, биздин уайым мынау пакет жыртып кетпесе экен. 7-чи этаждан түсөмүз, эрінбей. 1 метр калганда лактырабыз го. Фук. Ол жетпей калат, или асып кетет, или сол эки ортодо бөлүнөт. Сосын жүрдү жүргөн мысыкка көз атып баласың. О мысык көрмөдүн брат деген сыякты болады. Сонун мен аласың да кетесиң. Бизде бөлөк чыгат деп гана наң го. Обал болмасын деп бир бурушка илип кетемиз адемлеп. Башка эч тең эмес. Мәссаған. Эң мен таң калатыным кокуска диван тастап кететин адамдарга таң калам го. Диван, эсик, обой, унитаз тастап кетет. Негизи ан жерде жүргөн нормальный бомж болатын болсо үй согууга болот негизи. Барлығы солай да, қоқыстарды құтылып, солайынан тастап не істеп жүреді. Кеше мысалға Катарда әлем чемпионаты өтті. Сол кезде чемпион болған команда емес, ол жерде жапондықтар бүкіл әлемге есте қалды. Қай жағымен есте қалды? Тазалығымен. Жапондықтардың көрермендері 10 мың отыратын, 10 мың адам отыратын секторда отырып, кәдімгідей өздері футбол біткеннен кейін командасы ұтылса да, секторларын тап таза қып жинап, әлем чемпионатына рахмет деп кетіп қалған. Қандай тазалық, қандай мәдениеттілік. Бізде ол әлем чемпионатын қоя берші, бізде ішкі чемпионатта баклашкалар шұбатады ғой стадионға. Ұрсып, қырылысып кәдімгідей. Енді бізде мысалға қазір қала күні болып жатыр. Мынау конгресс холдан бөлек үлкен-үлкен ашық алаңдарда мықты-мықты концерттер өтіп жатыр. Қала күні болады, ертесіне кәдімгі қазан төңкерісі сияқты қала шашылып жатады. Ал оны таңғы сағат 5-тен бастап жинайтын біздің анамыз бен әкеміз бен жасты кісілер. Рас қой. Сондықтан да енді барлығы мусор шаша бермейді. Арасында бар енді технично шашып кететіндер, орап айналдырып ұшырып жіберетіндер, темекіні теске тығып тастайтындар, кәдімгі білдірмей. Баклашканы біртіндеп теуіп жіберетіндер, ана пакетті бүйтіп терезеден ұшырып жіберетіндер. Ондайлар көп. Бүгін бір ағамыз машинамен кетіп бара жатырмыз жаңа Бурабайға. Сөйтіп ана баклашканы алып автоматически балам терезеден лақтырайын деп жатқан ғой. Сөйтсе лақтырмамын жерден деді. Риза болып қалдым мен кәдімгі. Табиғатты жақсы көретін, елді жақсы көретін деп. Сосын біраз жүргеннен кейін осы жерден лақтыр дейтін маған. Неге? Жаңа бақылаш не үшін десем, ол жақта камера береді дейді. Біз тек камерадан қорқуымыз керек та. Камераға қарап жүруіміз керек. Сондықтан да енді айтайын дегенім, мынау әлемді өзгерткің келсе, өзіңнен баста дейді. Басқаларға жаба беріп, басқаларға ашуына деген қажет жоқ. Өзімізден осылай әсте-әсте бастасақ, біздің мынау бүкіл әлем қызығатын. Біздің табиғаттарымыз, ерлеріміз, жерлеріміздің барлығы осындай тамаша күйде тұратын болады. Рахмет көп-көп.
Енді ортаға бір әдемі, күшті, керемет әнші жігітті шақырғым келіп тұр. Талантты жігіт, ең басты тура мен сияқты цветте костюм киіп алған Астананың құрдасы, құрмет қошеметпен қарсы алыңыздар. Жұлдызды әнші Еркеш Хасен, құрмет қошеметтеріңіз. Рахмет. Құрметті астаналықтар, құрметті достар. Астананы мен өз басым қатты жақсы көрем. Біз осы Астана туралы бір кішкене бірдеңе тек қалса, қадым бар ғой, бүтін түріміз өзгеріп кетеді ғой сразу. Байқайсыз ба? Бұрындары айтатын, әлі бір кісілермен отырғам, бұрын Астана суық болатын еді, бұрын Астана деген жаңбыр көп болатын еді, десе маған ағамыз айтады, бұрын просто жаяу жүрдік қой дейді. Қазір енді машинамыз бар, шүкір Аллаға, соны байқамай қалады екенбіз арасында. Қазіргі таңда қарап отырсақ, Астанада 1,400,000 адам тұрады екенбіз уже. Алғаш келген кездерде 300,000-ға сондайға жақын болды, қазір 1,400,000. А бірақ біздің қазақтың жері қандай, кең байтақ жері ғой, біз 9-шы орын әлемде. 9-шы орын. Жердің үлкен кеңдігінен 9-шы орын. А іш тарлықтан 1-шы орын аламыз біз. Соны ұмыту керек те бізге негізі. Көбіне айтамыз ғой, тәуелсіздік алдық, үйттік, бүйттік дейміз ғой. Мен жақында бір видео тауып алдым да, хронология. Совет одағының тарағаны. Қараңыздаршы мына қазір, экранға назар аударайық. 91 жылы Совет одағы былай тараған екен, оказывается.
90-шы жыл басталып кеткен екен. Литва, Латвия, Эстония. Сразу. Фау-фау кетіп қалған. Одан кейін барып жаңағы Грузия, Армения, одан ары қарай жаңағы Украина, Белоруссия. Қазір ойлап отқан шығарсыздар, Қазақстан болсын. Қазір күтіңіздер, аспаңыздар. Молдовия кетті, Азияға көшті. Әзербайжан, Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстан. Енді біз шығар? Жоқ, Ресей. Ең соңында біз. Ой, біз олардан шықтық па деп жүрсек, бәрі бізден шыққан екен ғой қасы. Бізден тәуелсіздік алып шығып кеткен екен ғой. Біз ең соңында қалған екенбіз ғой қасы. Есік жауып, ешкім қалған жоқ па? Жалғыз өзіміз асықпай, есік кілттеп. Акасы бар ғой, сіздердің кілті бізде. Біз асықпайтын, сабыр түбі сары алтын дейтін халықпыз. Біз асықпай, халықтың саны да өсіп жатыр. Асықпай, еліміз де өсіп жатыр. Асықпаған арбамен қоян алады дейді қазақ. Бекер айтпайды. Сондықтан да сабыр түбі сары алтын. Елордамыз адамысың. Қазақ елі адамысың. Енді жаңа айтып жатырмыз, астанамызда халық саны көбейіп жатыр. Театрымыздың да қатарына жас жігіттер қосылып жатыр. Бұл жігіт қазір 25-те. Осы астанамызбен құрдас, жақында бір байқау жасап, соның жеңімпазы атанған. Енді жас бала қолдап қояйық. Алғашқы рет сахнада Нұрлыбек. Қарсы алыңыздар. Кеш жарық, мереке құтты болсын. Мынау жалпы негізі осы театрға келіп байқағаным, мынау қазақтың аты затына сай деген сөзін осы театрдан байқадым. Өңшең аты затына сай жігіттер жиналған екен. Тұрсынбек мысалға. Ол кісі жатпайды. Тынбайды, шаршамайды, отырмайды, жүре береді. Мына жерге шығады, концертті тұрып жүргізеді. Концерттен шығады, шоу бағдарламаға барып, онында тұрып жүргізеді. Ол үшін тұрып тамақ ішеді, тұрып ұйықтайды. Кәдімгі үйіндегі столдар ана бардың стол сияқты дейді. Ол кісі кішкентай кезінде «Оқтау жұтып ағасың ба» деген әңгімен көп естіген. Кел отырып әңгімелесейік дейді, әңгіме жоқ ол кісіде. Әңгімелерім бәрі сол тұрып-тұрып қайттық деген әңгімелер көп. Өй, төртеу болып жатқызамай қойдық деген осы кісіге айтылған. Енді айтайыр, аты затына сай осы театрды аяғына тұрғызды. Жалпы осы қазақтың өнері үшін тұрып беріп жүрген кісі ғой енді. Одан кейін Қанат ағамыз. Қанат. Ол кісі пастаян ұшып жүреді. Қонбайды. Оның біреулер «Делтаплан» дейді екен. Кластыстар қарға дейді екен. Әйелі қаңбақшал дейді екен. Қызылордадағылар пакет дейді екен. Жел ғана ұшып кете береді. Біреулер бүркіт дейді. Аққу дейтіндер де бар екен. Біреулер қырғи дейді әйтеуір. Аңшылармен араласпайды екен. Енді әйтеуір осы әзіл әлемінің қанаты осы театрды біраз биікке көтеріп жүріп ол кісіде енді. Одан кейін мынау кім? Аманғали ағамыз. Аманғали. Ол кісіде аты затына сай. Талай жерден аман қалған екен ол кісі. Екінші этаждан баспен құлаған. Анау дыбыс салар кезде де жануарларды зерттейді екен ғой. Талай ит талаған.
eşek tepken, at таптаган, Заттыбек ағамыз ұрған. Әл аман жүрміз оны. Енді осы театрда әйтеуір бүкіл жан-жануар жинап кезінде аман оқып қалған кездер болған ол кісінде. Одан кейін Медет ағамыз. Енді Медет ағамыз өзім жерлесім Шымкенттен біз. Өз келгеннен кейін жаныма Медет болып көмегін беріп таксидің ақшасын төлеп қонақ үйде парольдің вайфайын айтып жіберіп әйтеуір көмектесіп жүр. Одан кейін Ерболат ағамыз. Ой, бұл кісіні қазір атын, затына қалай сай қылсам екен деп отырмын жа. Бір кемпір болады дей салу керек. Әже болады деп па. Енді бірақ сахнада кемпір болады. Бұлай өмірде ер екен ол кісі. Кәдімгі мінезі де ер екен. Өткенде бір апа қалайсыз деп айтамын деп жағы сынып үйіне таяқпен қайтты ана кісі. Ол кісі де бұлай аты затына сай екен. Оу, мынау Қайрат ағамыз. Міне өте қайратты екен. Кәдімгі оның қайраттылығын көріп те жүрміз, естіп те жүрміз. Өткенде Ұлықпан Жолдасов ағамыз айтты. Қайраттың алдына түсіп жүрме деді. Шұқыланып қалған екен де ол кісі. Артында жүр, сол жол көрсетіп, алдында жүрсең Қайрат айрат деді ғой. Әйтеуір енді барлық аты затына сай екен. Енді өзіммен кезім ғой, өзім менің есім Нұрлыбек екен. Мені қысқартып Нұр дейді. Білесіздер ғой, Нұр Нұр деген кісілер оңай емес негізі. Енді соңғы кезде ұмытылып жоқ болып баратыр ғой. Енді бір Нұр кетіп тағы бір Нұр келді деп қояйық Астанаға. Мен жалпы сол мақсатым осы әзіл әлемін нұрға толтыру, сіздердің нұрлы жүздеріңізге күлкі ұялату. Бұйыртса, нұрлы күндерде талай әңгімелесеміз. Нұрлыбек, қошемет ұрып қойыңыздар. Рахмет, Нұрлыбек, Зертас, Жайдарман ойын чемпионы, әзілкеш. Енді ол кісі Нұрлыбек, мен өзім риза болдым. Ең бірінші, мен әзіл әлеміне келген кездегіге қарағанда мына кісінің кәлде қайда 100% дауыс бере салу керек. Қошемет ұрып қойыңыздар, Нұрлыбек. Рахмет, Нұрлыбек, саған мен өз басым риза болдым. Жаңа жерде тыңдап тұрдым. Андай бір адамды мақтаса мәз болып қаласың ғой. Қанат ағамыз осы театрдың бір бұрышын көтеріп жүр деген кезде бір аунап тұрдым ғой артында. Тұрсам қасында Тұрсынбек тұр. Қасында иті бар әйтеуір кемпір. Әдемі ән тыңдайық. Сіздердің сүйікті әншілеріңіз қазақ эстрадасының жұлдызы әнші композитор Құрмаш Маханов ағамыз. Құрмаш ағамыз орындайтын әні әннің сөзін де әнін де өзі жазған екен. Әннің аты Ұнайды. Мен жаңа артында жүріп тыңдап көрдім, маған ұнаған жоқ. Көріңіздер, Құрмаш Маханов. Мереке құтты болсын. Рахмет, рахмет. Қайырлы кеш. Есікті ашып жай басып, сен мінбеген көлігіме жайғасып, сен жүрмеген сан жолдарды шиырлап, сан жылдарым өте шықты құйында. Амалсыздан қоштасқанда өзіңмен уақыт тоқтап қалғандай бол сезілген. Осында бола тұра бар ғалам, неге бізге мұндай тағдыр таңдаған деп бара
almazmın degenmen. Yende şkümde süy almazmın degenmen. Ömür dölşek əzeremen sol sətten. Közdüm bekir möldürüpte mon şakmon. Sen bir ülge yıktırı men sizde. Маханов. Рахмет, Құрмаш аға. Рахмет. Қалжындайым ғой мен. Ренжіп қалып. Жаңа енді арты жақта отқанда мына новый ән шығарын тыңдап көрші деп соткамен берген ғой. Енді сол кезде шынымен ұнаған жоқ. Сосын мына жерде құлағым салып тыңдағам дәу залдан. Сонда да ұнаған жоқ десең де. Құрмаш ағамызға қошемет деп қояйық. Андай мировой әңгіме айтқым келіп тұр андай. Необычный әңгімелер болады ғой андай өзім түсінбейтін бір екі әңгіме айтқым келіп тұр ол үшін негізі біріккен ұлттар ұйымының соңғы мына үш жылдық зерттеуінің нәтижесінде әлемдегі 10 бақытты елді анықтапты жақында неден көріп қалдым әлеуметтік желіден 10 бақытты ел енді күшті ғой ақырайып жазылып тұрады 10 бақытты ел дегеннен кейін мен де өте бір қызық болды кіріп көрдім мен өзіміздің қазақстанымызды іздедім ішінен бірінші орында финляндия деген мемлекет тұр екен біз енді бірінші орын бермейді екінші орын білмейді біз енді азияда орналасқан ел болғаннан кейін 9 ба 8 ба шығар десем кілең өздерінің таныстарына берген дания швеция бірдеңе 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 түсінмейдім біздің қазақстан неге жоқ деп таңғалдым мен енді ай біз деген бақытты ел емеспіз ба ойбай жаңағы финляндияның бірінші орын алатындай ол не істепті ал не істепті деп ішіне ашып көрсем әдемі табиғаты орман жаңағы несі тау тасы жалпы адамға өмір сүруге қолайлы жер сосын халқы ешкімге алаңдамайды емін еркін өмір сүреді деп бірінші орын беріпті сосын мен айттым біз деген бізде бақытты елміз ғой кең байтақ жеріміз бар орман көліміз бар қатон қарағайымыз бар бурабайымыз бар жетісуымыз бар түгел жер жәннаты деп айтамыз шөл дала керек болса қызылордадан ақтауға қарай шықсаң бір метр жүрсең су ішіне ақ қысатын одан артық не керек бүкіл әлемнің бүкіл жер бізде бар біз онсыз да емін еркін өмір сүріп жатқан халықпыз жетіде келетін тойға онда келеміз өзіміз білеміз сегізде басталатын концертке әлі кіріп жатыр шығып жатыр біз де емін еркін өмір сүріп жүрген халықпыз бізді неге тықпайды екен деген біріккен ұлттар ұйымына сәл ренішім болды көрсеңіздер сәлем айтыңыздар қанат ренжіп жатыр звондамасын да алмаймын да телефондарын біріккен ұлттар ұйымының бақытты ел деп менің ойымша қазақстанды айту керек айналамызда қараған елдерге қарағанда аллаға шүкір кең байтақ жеріміз бар 25 жасқа толып жатқан астанамыз бар ең бастысы қонақжай ақкөңіл халқымыз бар қаяқта финляндия дания деп па кәдімгідей ашуланады екенсің бір түрлі канадада бар дейді ішінде деп менсінбей тұрсам сол бақытты ел деп содан менде басым кетіп қалды сәл сонда бақыт деген немене пәле ол бақытты қайдан табуға болады деп біраз зерттеп көрдім сөйтсек құрметті көрермендер біз бақыт деген нәрсені үйде отырып күтеді екенбіз ғой біз
Bak, kusun kütüdü eken biz üyde oturup sol konadı eken, sodan bar bakıttı o geledi eken biz. Kütü otkan kusun sauskan boş çıkardı sonunda. İli karga bulat, ili jana karlıgaş uya salıp, şiğildat. Haa, de bakıttın kilti degendi kütüdü eken biz tavuk alsak eken de. Ol Aybek'tin kilti boş çıkardı. Negizi bakıt degen nerseni biz kütü otkanımız gereken. Biz bakıt degen nerseni izdeyimiz gereken. Sonu kez gelgen nerseden bakıt tabuğumuz gerek. Siz dəl osı kezde iki közünüzben kandide bizde körüp otsız. Tüsünüp koşimet oruz. Odan artık kanday bakıt gerek, misalga. Adam bakıttı kuanıştan da, kaygıdan da izdeyi gerek. Misalga, karapayım bana misal, sizlerge aytayın. Bir jağından sizlerge kömegim bolsın. Bankten dəl osı kezde birbirinizge zvandap, qoñırau soğ. Әлінше Түгеншиевна, или Түгеншиевич, кредитіңіз төлейтін уақыт өтіп кетті. Сізді біз жақында сотқа берем десе, бітті. Әлемдегі бақытсыз адам сезініп кетеміз өзіміз сол жерде. Сізден басқа бақытсыз адам жоқ. Бәрі бақытты тек сен ғана қиналады. Жоқ, ол жерден де бақыт табуға болады. Звондаса, мейлі дей сал, спокойно отыра бер. Ағайын туған туысыңыз демейтін заманда, айдалада банктің қызметкері сені іздеп жатыр. Одан асқан қандай бақыт керек? Бақыттан басың айналып жататын бір зат айтайын. Осыны жаттап алыңыздар. Былай істейміз. Алты банктен кредит ал. Алты банктен кредит ал. А, төлеме! Жат! Бірінен соң бірі елімізге беделді банктер өзі звондайды. Одан артық қандай бақыт керек? Алло, Қанат Жапаров па? Я, мен Халық банкінен. Не деген рахат, Халық банк звондап тұр маған. Мына Финляндияны бірінші орынға қойды ғой, бақытты ел деп. Олардың халқын жаңа айтып отыр ғой, емін еркін өмір сүреді деп. Олар қорқақ. Олар кредит алады екен да, уақытын төлейді екен. Қай жері емін еркіндік? Біз деген спокойно ғой, төлемейміз, жүре береміз ғой. Міне бақыт. Мынау енді біздер енді шынымен де банк деп звондаса бітті. Бірден депрессия дейтін шығыпты қазір. Кім депрессияға түсіп көрді, мен түсінбеймін оны. Ол қазаққа қай кезде келген сөз ол депрессия дейтін. Кім тарихтан пәлен деген атамыз депрессияға түсіп қапты? Кім оқ? 300-дің басын қосқан Абылай атамыздың өзі депрессияға түскен жоқ па? Ал шықты ғой, басын қосты. Мен айтам, кіптай болмайтын нәрседен депрессия. Мен қараңыздар. Екі машина бір-біріне түйісіп қалды ма көшеде? Бітті. Анау қазақ, мынау қазақ бір-бірімізді сотқа береміз. Айхай, қайбай. Бітті. Уайым, қайғы, бақытсыз ең адам сен. Құрметті ағайын, ол жерде де бақытсыз деуге болады. Машинаң соғысып жатыр, екеуің қырылып жатсыңдар. Ар жағынан біреу соткіге түсіріп жатыр. TikTok-қа шығасың, әлеуметтік звездасың уже сен. Өйткені арманымыз звезда болу ғой бәріміздің. Бір мысал келтірейін сіздерге. Болған оқиға ойдан шығарған жоқпын, жігітше. Немесе сахнада тұрып, өзімнің әзілін толтыру үшін айтып жатқан жоқпын. Осыдан 8 күн бұрын Қызылорда қаласында болған оқиға. Менің келіншегімді көшеде келе жатқанда көлік қағып кетті ағайын. Әрине қорқынышты, бірақ менің әйелім де шопырды да кінәлауға болмайды. Адам жүретін жаңағы пешеходтан өтпеген, Финляндиядағыдай емін еркін басқа жермен өтіп кеткен ол кісі. Бірақ мен келіншегім одан қайғырған жоқ, оған ренжіген жоқ, бір жерім ауырды деген жоқ. Ол бақытты сезінді өзін. Өйткені оның бала күндегі арманы бір рет болса да құс болып ұшып көру болатын оның. Ол 2 метр болса да ұшты. Ең бастысы ол арманы орындалды. Арманы орындалған адам бақытты. Міне, 8 күнінен асып бара тұр уже. Менің әйелім бақыттан бас айналып жүр. Күліп жүр. Басын тексерту керек ау негізі. Түнде 2-де оянып кетсем күліп отырады қасымда чөтір. Кез келген қиындықтан бақытты іздеп тауып өз өзімізді жұбата білуіміз керек. Мысалға жаңа біз Абай атамыз, Абылай аталарымыз 300-дің басын қосты дейміз. Қазір 3-ші класс оқитын балан кеп, папа есепті шығарып берші десе уже депрессия басталады бізде. Болды балам дейсің да, мамасына бер, мамасы апайын айтады, апай шығарып бере қояды. Ода тұрған не бар, ешқандай қиындық жоқ. Ең бақытты адам ол өзінің мамандық иелері. Иә? Мысалға менің ойымша ең бақытты адам ол ұстаздар деп ойлаймын. Мұғалімдер. Ең бақытты адам
Onun terbiyeleyen şakırtı, öz oğıtkan şakırtı biktirden körünüp atsa, el baskarıp jürse, osı aldıngı katarlı azamattarın aldında jürse, ustazdan odan asqan baktı adam jok, ustaz üçün. Bar mı ustazlar zalda? Bir ustaz, iki ustaz. Salamatsız apay. Oy, salamatsız apay. Apaylarımız öte köp eken. Ustazlar, biz sizlerge basımız yemiz köp-köp rahmet. Biz sizlerden kadirlerinizde bizim elimizge pandemiya, yani koronavirus kegen kezde tüsündük. Şını gerek. Ya, kanşama ata ana balasın üyde online oqıtqanda tüsündük. Оған дейін біз айтып жүретін, біз мұғалімдер үкіметтің берген айлығын алады, іштен естімейді, анау-мынау кітапхананың кабинетіне барып, психолог деген жерде шай ішетін біз. Содан кейін барып түсіндік, жұмыстарыңыз қиын екен, қаншама бала ата-анасын үйде отқанда өзінің тупой екенін дәлелдеп шықты ата-аналар. Сондықтан ұстаздарға рахмет. Тағы да бір бақытты адам, әр кәсіптің иесі бақытты ғой, мысалға, ең бақытты актер үшін, әнші үшін бақыт деген нәрсе ол сахнаға шығып жатқан кезде сіздердің қошеметтеріңіз. Одан асқан бақыт адам жоқ. Негізі, мысалы мен сахнаға шығып жатам, сіздер шапалақ ұрасыздар ғой, ана кайфты, ана бақытты ешкім түсінбейді. Ешкім түсінбейді. Мысалға араларыңызда бар ма? Шіркін-ай, мен өскенде әнші болғым келеді, кейін болмай қалды, мен андай актер болғым келді деген мысалы бар ма армандаған адамдар арамызда? Кім армандады? Сіз армандадыңыз ба? Міне. Сіз актердің әншінің бақытын сезініп көруге сізге мүмкіндік берейін, келіңіз. Келіңіз ортаға. Ұялмаңыз. Арманына жеткен адам бақытты. Келіңіз, ханым. Қазір мінекей апайымыз келе жатыр. Құрметті ханымдар мен мырзалар, бұл енді мүмкін актриса немесе әнші болғысы келген шығар. Bir sekundka olsa da ertistlerden bir bakın, sizin görsün, sizlerden hoş ümitlerinizi. Sız, özüm aytan. Salamatsız mı? Adınız kim? Gülzat. Gülzat hanım. Kaç yaktan geldiniz? Tarazdan. Hoş geldiniz. Gülzat hanım, kim boşum istiyiz? Vakti de isteyim. Odan artık ne gerek Gülzat? Ne istiyiz? Kim bu? Kim bolu et armanınız? Enşe, nemesi aktrisa ili? Әнші. Мама, күшті. Давай сол, мен Гүлзат, фамилияңыз? Мұсабекова. Мұсабекова, Гүлзат. Қазақстан Республикасының эстрада жұлдызы деп шақырайын. Мына кісілердің бір қошеметін сезініп көріңізші. Дайынсыз ғой? Да? Болды, Гүлзат ханым. Сосын жай мен вахтаға қайта бересіз, да? Болды, онда сіз дайындалыңыз. Былай істейік, Гүлзат ханым, менде осы әртістерге берілетін мемлекеттің арнайы тағайындалған атақтары бар, даңқтары. Мен оқып берейін, біреуін таңдап алыңыз. Екеуін де ала беріңіз болады. Енді атақпен шақырайын деймін ғой енді. Гүлзат кім еді фамилияңыз? Мұсабекова. Мұсабекова. Бітті. Кім? Зайдинова дейсің. Давай Садуақасова дейік. Дарын сыйлығы деген бар. Енді ол жас балаларға береді, сондықтан сіздің жасыңыз өтіп кетті. Мәдениет саласының үздігі бар. Ұнаған даласы еңбек сіңірген қайраткер. Құрмет ордені еңбек ері бар. Сосын айбын деген бар. Енді ол айбынды әртістерге бере бермейді. Соғысқа қатыссаң ел үшін бірдеңе істесеңіз береді. Та қайсысын аласыз? Еңбек сіңірген қайраткерлерге мәдениет саласы. Ал? Қайсысы келіп тұр, соны айта беріңіз сөзіңіз. Айбынды беріп жіберейін ба? Жоқ, біреуін айтсаңызшы. Құрмет ордені еңбек ері, еңбек сіңірген қайраткер. Еңбек сіңірген қайраткер. Ол 500 мың болады. Былай істейік, мәдениет саласының үздігі 150 мың әдемі ғой. Ойнап айтамын, бәрі сатылады екен деп қалмаңыздар. Ол шынымен де еңбек сіңірген адам деп еді. Құдай ай, мен миым ұмытып қалды ғой. Кім еді? Гүлзат. Гүлзат Қайрол? Дулат. Дулат дұна. Бол. Мұсабекова, сізді шатастырып тұрсыз. Гүлзат Мұсабекова, я, аняқтан шығасыз, хабарлаймын. Қай атақталып еді жаңа мәдениет саласының ана кісі. Бірінші концертте еңбек ерін алып кетті ана кісі, құрмет орден. Мәдениет саласының үздігін бердік қой, да, болады. Кім еді? Гүлзат Дулат деп шақырайықшы, қазір ана Тамара Асар деп өзінің руымен жүретін болады ғой. Ғаділбек Жанай, Мұрат Қожа деген сияқты, бұл кісінде ру Дулат болу керек, сондықтан Гүлзат Дулат деп шақырайық. Қысқа нұсқа.
Сонымен қарсы алыңыздар. Сахнада Қазақстан Республикасының эстрада жұлдызы, әнші, Тараздың тумасы, еңбек сіңірген қайраткер, құрмет ордені, еңбек ері, Совет одағының батыры, Гүлзат Дулат! Бұл сізге негізі. Қыдыр әлімен таныстырайын ба? Гүлзат ханым, бірден айтыңыз. Сіз Қазақстан Республикасының эстрада жұлдызы әнші Гүлзат Дулатсыз. Айтсаңызшы, бірден айт, любой бірден амандассаңызшы халықпен ең болмаса. Айтпайсыз. Өлең айтайын ба? Өлең, сосын айтасыз, бірінші халықпен амандассаңызшы. Амандасыз, просто жай ғана. Хош келдіңіздер. Болды ма, айтпайсыз ба басқа? Ойбай, осы алда отырып алып, әртістер сынағанда бәледесіздер айтса енді, айта. Я, әртістер құтырған, әртістер андай. Айта ал, айта, күшті болсаң, айт. Төреғали андай, Қайрат Нұртас андай, айт, айт енді, тыңдай. Мен сіздерді мақтайын тастайын. Үйт сөзден секірмеңіз, мен оларды мақтайын дейді. Гүлзат ханымға қошемет ұрып қояқ, құрметті ханымдар мен мырзалар. Сізге көп-көп рахмет. Аман болыңыз. Бір секунд, Гүлзат ханым. Ішкінде гүл жоқ па? А сізге өлең айтсын дейді. Бір қысқа нұсқа бір өлең айтыңызшы. Кеттіл ақ толтында, а қалай? Қайырмас айтайын ба? Қайырмас. Ойбай, қал. Вақтыға айту керек, апай сізге. Мейрам Бекбесбаевтың бәрін айта берейін ба? Бір қысқа нұсқа бір күшті. Табайын жолым қалай, ұнытам бәрін дұңай, жаным қалай, жүректің бағынамын қалауына, ақылын бұйрығының орындамай, орындамай. Көзің әдемі, әнің әдемі, жап-жарық нұрлы жүзің әдемі, ең бақытты адам. Нақсы, енді құдай қаласа, вақтыны қойып, әдемі ән жыр, ән айтып атсаңыз, сізді қошеметтейтін халық бар, көрдіңіз ба? Рахмет. Тағы қайсыңыз әртіс болыңыз келеді. Рахмет. Құрметті ханымдар мен мырзалар, біздің қай қайсымызда бақытты болуға лайықты жандармыз. Өйткені кең байтақ жеріміз бар, тәуелсіз еліміз бар, бақытты елде өмір сүріп жатқан бақытты ұлт сіздерсіздер. Бақытты болыңыздар баршаңыз. Керемет талантты қыздарыңызды ортаға шақырғым келіп тұр. Әнші, өзі күйші, керемет орындаушы Ақтоты Болышева. Қошеметтеріңіз. Bir gün derim, senin sulu her bir gün.
Ассаламу алейкум, мереке құтты болсын. Жақында жаңа ұғыммен таныс болдым. Baby face деп аталады. Ол сенің түрің мен жасыңның сәйкес келмеуі. Мен жасым 26-та, бірақ ешкім сенбейді бірінші реттен. Бірінші танысқан кезде қай сыныпта оқисың? Ендігі дайындық қалай? Мен деген Астанадан үлкенмін ғой. 26-да келген кездегі топ сұрақтың бірі қашан үйленесің? Туыстарың үйіне барсаң қашан үйленесің дейді. Үйде отырсаң ата-анаң қашан үйленесің? Шаршап кеттім. Бір үйлене қойыш дедім де, жарыз дедім. Енді жарыз іздеуге таңдауым былай болды мен. Алаш зиялыларын қарадым. Ол кісілер қандай жар таңдады екен? Қарап отырсам, барлығы орыс қызына үйленген екен. Мен келдім де анама айттым, анашым, мен орыс қызын аламын дедім. Қуасың ба дедім маған. Әкеме кеп айттым, әке, мен орыс қызын аламын. Отец не против. Зерттей келе қарасам, мысалы Ахмет Байтұрсыновтың өзі Александра деген орыс қызын жар етіпті. Оған 40 мысал келтіруге болады, не үшін орыс қызын алған. Соңында Александра ислам дінін қабылдап атын Бадрисафа деп өзгерткен. Міне Ахмет Сила. Тоқтар Әубәкіров орыстың Татьяна деген қызын алған. Тоқтар Әубәкіров не себепті алған зерттеп қарасам, оказывается, ол Байконурдан шыққан екен ғой. Байқоңырдан шыққан кезде жағдай басқаша болар ма еді? Иә, жасым 26-та, әлі мектепке барам, әлі сабақ орындаймын. Бірақ айлық төлейді маған қазір. Оқушылар түсінбеймін. Қазіргі қазақ тілді оқушылардың өзі қазақ тіліне шорқақ келеді. Мен ойлаймын, мынау анамыздың сүтімен дарған қазақ тілі қазіргі оқушыларға неге дармайды? Ойлана келе түсіндім. Қазіргі аналар смес береді екен. Ал смес Ресейден шығады. Мектепте жүргеннен кейін басқа әлемде қандай пән бар екенін қызықтырады. Мысалы, Жапонияда табиғатпен сүйсіну деген сабақ бар екен. Кәдімгідей мұғалім оқушылармен далаға шығып, балалар қараңдар, мынау жер ана, мынау табиғат. 90-ның соңында емтихан тапсырады екен, құлап қалатындар да бар дейді. Енді ойлаңыздар, Қазақстанда табиғатпен сүйсіну деген сабақ болса, мұғалім балаларды жинап алып далаға шығады, балалар, қараңыздар, мынау Арал теңізі болған. Мынау Байқоңыр, біздікі болған. Мынау Бурабай, бұны математикаға түсіндіреді, өте қымбат. Бельгияның асханасында балаларға сыра береді екен. Олардың ойынша сыра асқазанды, тамақты жақсы қорытады. Қазақстанда дәл солай болса. 5-ші сабақтан кейін падуша мәңгі басылатын сияқты. Ағай, сіз не прапсыз? Мұғалімдер банкнотаның сыртында да бар. Мысалы, Грецияның 10 мыңдығында Аристотель бейнеленген. Арменияның мыңдығында Месреп Маштоц деген сол жақтың ұлы ұстазы бейнеленген. Бізде банкнота көп. Бос қой бәрі. Бір банкнота ғана енді бос емес. Ыбырай Алтынсаринді қойық. Неге қоймасқа? Бірақ келісіп алайық, 20 мыңдықтан жоғарға қойық. 30 мың шығар. Және Ыбырай Алтынсарин қанат сөзін жазып қойық. Бір Аллаға сыйынып, кел балалар оқылық деп. Мүмкін содан кейін жемқорлық азаятын шығар, иә? Және соңында айтарым, әлемдегі алғашқы ұстаз Аристотель болса, әзіл әлеміндегі алғашқы ұстаз Арман Ермахан. Рахмет, Астана. Қошемет ұрып қойыңыздар, Арман. Арман, дәл қазір ортаға талантты кісіні шақырғым келіп тұр. 1932 жылы дүниеге келген. 32 жылы дүниеге келген. 1932 жылы дүниеге келген. Осыдан бір ай бұрын қайтыс болды. Қошемет ұрып қояйық. Театрымыздың актрисасы Шыман әже. Шыман Төлегенова. Әй, ұстаршы, ұстаршы. Ол сізге осторожен деп айтпасаңыз түсінбейді шығар. Осторожны, там, будет, бірдеңе түсінбейді. Түсінбейсің бе? Жоқ. Нені жоқ? Түсінеді ғой, бәлең бәрін түсінеді бұлар. Андрей, извините, әже, прикольчик, да? Рахмет бәрі. Қош келдіңіз. Шыман әжеміз, құрметті көрермендер, қошеметтеріңізді қойыңыздар. Біраздан бері халқыңыз сағынып,
Kolumdan usta. Kedim desen alısqa. Taptım au seni. Jüreğimden yemin. Sen yesin dürüst be mağan qarap. Taptım au seni degen nes? Ne usbu? Oynap sesedi. Ket. Gözüme görüm de qur. Men oynaydı os. Голубой. Я костюмын айтып атым. Я. Ой, астаналықтар мейрам құтты болсын. Міне, қандай керемет. Хабар арнасында әзіл әлемі. Әдемі, бәрі керемет, көңіл күйі күшті. Ал мынау Астана күні құтты болсын. Мен неге халық туралы ойлай берем, ойлай берем. Ой, осындай хиттар көбейіп жатыр қазір. Я, мына сіздерді көргеніме өте қуаныштымын. Мына Тұрсынбек жаңа шыққан. Қанат, Аманғали, Қайрат. Жарайды, бұларды қоямын. Тіпті осы залдағы халықтың 70%-і 70%-ы ауылдан туып өскен жігіттер, қыздар, үлкен кісілер. Міне. Ауылдан шыққан кісілер бар ма? Ей, айнағай. Қандай керемет ауылдың рис аңқып, ой, рахат. Я, құттай бала шағалаңды алып, жаздың оны әке-шешеге барып, соның бәрі керемет қой. Міне, міне, қала енді жақсы қой. Жарай, бір кісіл үкен әжелері бар, аталары бар, үкен 70-ден асып 80-ге жақындағандар, біреу балас үшін, біреу немере үшін, біреу қыз үшін, біреу ұл үшін, амалдың жоғынан жұмыс осында, оқу осында, осындай үлкен қалада болғаннан кейін амал жоқ осы қалаға келіп тұрып атыр. Бірақ кез келгені ауылды аңсайды. Ауыл десе бір бүйрегі бұрт тұрады. Міне, қандай? Мына қалаға келесің, бітті тұншығасың ғой. Тұншығасың. Далаға шықсаң машинаң түтіні, үйге кірсең ауа жоқ. Бір үй салғандарын көрдім осы Астана Алматының. Ой Алла, үй салғандарын көрсең, ана бір қызық екен. 30 метр бетонды алатты жерге тығады екен. Деканса. Сосын қазады екен. Сосын темір терсекті үйеді екенде, сосын бетон құяды екен. Ана алдың бетон қазір үйлердің. Оң жағын бетон, сол жағын бетон, артың бетон, оның ішінде тұрып атқан амал жоқ. Адамда бетон сияқты кейбіреулер, бет жүрін. Мына екі есіктің арасы 3 метр, екі үйдің арасы. Бір-бірін танымайды, көрмейді, араласпайды. Анау ашып атса, мынау жау болады. Қақ-құтты қарыс сияқты. Ей, мен айтамын да айналы араласшы, анаумен аралас, анаумен аралас, ертең кілт тастап кетесің, бірдеңе тастап кетесің. Араласайшы десең, жоқ, танымайын дейді. Ауылда рахат болу, ойбай, үй салғанның өзін айтшайшы. Тіпті бетон сүйтон керек жоқ, жерді сыпырып жібересің, қазбайсың да ғой. Үй салғанда рахат адам жалды. Мына қалада ремонт жасасаң адам, не дейді, бірдеңе басына бірдеңе 35 мың теңге дейді, үші әлдіғандай келмейді бұлай. Ауылда үй салғанда не, нағашың екі баласын шақырып аласың. Әй, бергел дейсің, үйдің артынан Асқар мен Серік шақырасың, бергел. Рахат, түске дейін 5-6 қатар нормальны сабан кірпіштен өріледі, ауылдың үйі қыстың күні жылы, жаздың күні салқын сабаннан. Рахат. Газетті өлтіріп-тіріп терезеге жабыстырасың, күздің күні сап-сары болғанда аласың. Енді дамы батыр ғой, енді дұрыс дамысын, бірақ енді адамнан сәл-сәл алшақ болып баратыр да адамдар. Ана бес қатар өрледі қалап, түстен кейін мынау басталады. Екетті қисық-қисық стена.
Эй, мына кысып кетип бара тургу десең, о штукатурка менен түзүлөт дейт, сен уга бар кетет. Әже о штукатурка менен түзүл, оган түзүлмейди го. Оган түзүлмейди. Сөз аккүн түзүлөт дейт. Мына жерде үлкен кишилер бар, таалай бөшкүгө акты езип коюп, колу тилим-тилим, бети аппак болуп ак деген кишилер бар ошо жерде. Сосын акты да түзүлмейди. Эң соңунда клемле саласын койду. Терезе, үш терезе қалдырсың, екеуін қалдырады ғой, мынандай-мынандай қылып. Ал енді қазір не? Ой, панорама дейді. Бір стенаны терезе қылып тастайды, о қыстың күні деп тұрады. Жүргенің ана жерге плет тақап, мына жерге көрпе тақап. Не дейді, не деген дейін де түсінбеймін. Ей, ауыл деген рахат. Қазір бір акт демейді ғой, акт демейді, Леонардо дейді, Венецианка дейді, сосын дейді, Краска, Мол дейді ма, бірдеңе дейді. Мойшия бой деген бар екен, мойшия бой, соны жуып атқан бір қатын көргенім жоқ. Ананы бар ғой, бір әйел көргенім жоқ жуғанша. Не деген дейінде бір жуып, бір... Неше түрлісі, қазір есіктің түр-түрісі бар екен. Французский дверь дейді, анау бар ғой, ана жақтан қарасаң бар ғой. Үште жиырма ма, ана есік. Бір кинг-конг тұратын сияқты ана үйде. Ана есік. Өткенде бала кепті, бей дейді, мама, мына үй 2.80 потолок, 3.20 дейді ма, 3.30 дейді ма, сондай алайық дейді. Сон мен айтам, сен не сыймай жатыр, не ол 3.30? Әкең бойы 1.65 қой. Шешең бойы 1.27. Әйелің бойы 1.62. Кім сыймай жатыр оған дейсің. Жоқ, анандай алайық, мынандай алайық. Жоқ, мысал үшін де ауылды қарасаң, кезінде осыдан бір 2 ғасыр, 3 ғасыр артқа кетсең, қазақтың киіз үйі. Қазақ соған миы жетпеді дейсің ба? Миы жетті ғой. Кез келген киіз үйді көріп жүрсіздер, есігі бар. Есігіне адам қалай кіреді, еңкейіп кіреді. Не үшін? Қазақтың миы жетпеген жоқ, жетті оған. Сырттағы адам келген үйдің иесіне еңкейіп кіріп, ассалаумалейкум деп сәлем берсін деген. Ал сырттан тәкаппарланып, шалқайып кірген адам маңдайын соғады, аузына миы түседі ғой, бітті ғой. Вот мысал үшін. Неше түрлі есіктің түр-түрі шығыпты қазір, сыртқа қоятын есіктің. Анау, былай бұрайсың ананы. Былай бұрайсың, былай төртеуі жабылады. Одан ішінен төртеуі шығады үстінен. Міне жақтан 8-і шығады, астынан 8-і шығады. Не бі сотталып жатқан адам сияқтысың. Ойба, не бі тағы бір замок шығыпты, отпечатки пальцы деген. Мынандай. Ананы келінің жапты Алматыға, болмаса Шымкентке кетті, мысалы. Келінің жауып кетті, байқамай сен кілт жоқ, отпечатки ғой. Үйге келдің қызың үйінен, балаң үйіне. Ана келін жапты да кетті отпечатки, анаң саусағын кесіп әкелмесең қайтып ашасың ана. Неше түрлісі ғой Алла. Ауылда не рахат, кілтті бұрадың да Ерланның үйіне бердің, бітті. Ерлан сен үйінде қалсын дейсің, бір айдан кейін сен ыдыс аяғың Ерланның үйінде жүреді. Ей, мынау бізді көрсін, жүр, бізде де бар ондай дейді. Мысалы, ал енді баяғыда, ой, қазір ламинат деген шығыпты, неше түрлі, ауылда рахат, бір шелек суды аласың, полға төгіп жібересің, тряпка таппасаң өзі сіңіп кетеді. Қазір бұл шип ламинатың көтеріліп кетеді дейді. Рахат, ана ламинатта не адам кетіп барады, не мысық кетіп барады, кім кіріп, кім кетіп барады, білмейсің. Ауылда не сықыр-сықыр, серік, жат, болды ғой, ананың жүргенінен білесің. Неше түрлісі бар, Алла, камера қойып тастайды жан жаққа, бір-бірінен қорқып дұрыс даму керек, өсу керек, өну керек, бірақ адам топырақтан жаралғаннан кейін, сабан кірпіштен салғаннан кейін, оған жағатты, ана бетоннан кейін қайтып бүйтіп адам бір-бірімен бетон сорып тастаған бетон болып қалады ғой. Міне үйге қырғыз деген халықты, мына көрші халықты. Екі аяқты олар
Bıt diyor aytat. Ne adibi söz? Bıt diyor. Üyünü kança bıt kürse, sonça kut kürsün deydi. Kandai keremet. Üylerinizge kança adam kürse, sonça kut kürsün. Kez gelgen kuday konak deydi gü, kazır sonda azayıp kettik. Kelgen konak 40 ırsımen gelet, biriun jep, 39'ın sağın kaldırıp kettik deydi kazakta. Al mına ülken kısı var üyde, ana akşavlıkta jep otur. Mine yakta atalar var. Ana ata otur. Ülken kısı var üyde, esterinde bolsun, bular bir üydün emes, bir äulettin emes, bütkül Kazakstan'nın berekesi bular. Ülken kısı var üyde, bereke var, ırs var, ıntımak var, hatya ve pensiya var. Mine osı kısılar aman bolsun. Mine bayağı da bir söz var idi, annenin sözü. Anası var adamlar, eşkaşan kartaymaydı degen. Kazır sol sel özgerdi de. Akazıvitsa kelini jaqsı adamlar kartaymaydı degen o. Gördünüz mü? Kelinin jaqsı olsa rahatta. Kelin jaqsı olsa yine kulpırat deydi. Yine juvas olsa kelin kutırat deydi. Mine, Kazak'tın oğlun kızın ösürüp, öndürüp, oğutup atkan Kazak'tın kelindere her kaşan atanan silandar közde aşıp jumganca aldığına kaytıp geled. Osunlay ülken küsülerde tek her kaşan silap jürümdür, aman bolundar, osu jaksılıktı kürü veringdir. Mana ülken küsün silağandan jaman bolğan adam jok. Jaman bolğan adam jok. Sonuçtan da enen sila, atan sila. Bitti. Basqa eşteñe kajet jok. Al kelinin sal ısıldağan sırjılan bolsa eki ayda şaşında qartadı go. Üş ayda balan şaş tüsüp qaladı uş. Tüngü moldan dem mıqtırıydı o kazakta. Ingıldap, senin şişen mınday. Karındasın anday. Debirse anan bişara şaş tüsüp de. Sonuçtan ana atan silağan adam eşkaşan jaman bolmaydı. Hazır ortağa men şakırayın. Anasın özü, jäne äuliyeti, jäne sol ülken küsünü el hürmettiydin ananın balası. Ol kez gelgen anağa hürmetpen karap jürgen, kez gelgen nazik jandın silap jürgen änşi Сәкен Майғазиев. Ассаламу алейкум, астаналықтар және әсем қаламыздың құтты қонақтары. Шыманапа, рахмет. Қош келдің. Қайырлы кеш, мереке құтты болсын. Сарымды жетелеген санығым Рухы мықты қайсарлы өшпейді оғын жалыны Қазақ деген бір ел бар қолдап жүрген тәңірі Эй, дари, дари, дидей Талай биік додада намысын еш бермеген Талай қиын жындарға талмай қана төрлеген Биік таудың барысы алтын ордан арғышы Алға қолын сермеген Жерім ай, думан белім ай Алайында тербетілген сан шапағы Туған елім ай, думан елім ай Нұры шашып жер бетіне сән салтанат Құрған елім ай Жан жуалым саялаған мейірім мен аялаған ай Ұлы да Бар байлықты бір Алла бізге ғана сыйлапты Эй, дари, дари, дидей
Әлем заманауи би тоба. Рахмет баршаңызға, қайырлы кеш, хандар мен мырзалар, қымбатты өнер сүйер қауым. Еркесілдің жағасындағы еңселі елордамыздың 25 жылдығы құтты болсын. Бейбіт елде баянды ғұмыр кешуді Алла тағала нәсіп етсін. Ата әжелеріміздің, ата аналарымыздың ұйқысы уайымсыз тыныш болсын. Ұрпақтарымыздың болашағы жарқын болсын. Жасасын Қазақстан! Сәкен Байғазиев. Рахмет, қайсы қол. Негізі сценарий бойынша бұл кісі өлең айтып болғаннан кейін Пакон бір шығып кету керек болған ғой. Мен сосын резко Сәкен деп айтамын деп ойлағанмын. Ол кісі айтқан жоқ та, мен сөйлеймін сонда қанат. Бекуртадан мен не прав болып қалып тұрмын да бұл жерде. Сәкен ағамызға қошемет қойыңыздаршы. Музарт тобының әншісі, еліміздің әншісі Сәкен аға, рахмет. Қарсы алыңыздар тағы да театрымыздың тамаша актері Парадис, сіздердің сүйікті актерларыңыз. Білесіздер ғой, қайтан шүмәнәжі десеңіз. Аманғали Испабеков. Аманғали! Афанара! Шалала! Опа! Шап! Шап! Аманғали шап! Ну ладно, қап! Қапсай? Ну, ше, мынау мен әзіл дейді ше. Мен әзіл дейді. Тұрсынбекпін ба? Қауыбасам не болады ал? Құтырат, десең. Ассаламу алейкум. Мереке құтты болсын. 25 жыл құтты болсын. Үйлеріңізде табыс болсын, жақсылық болсын, ұрпақтарыңыз ғалым болсын, ақын болсын, батыр болсын, палуан болсын, иманды болсын, ақылды болсын, әдепті болсын. Мен көрген кезде шандай бір ауыл еске түсе ма? Ауыл болғанда мынай бір боран тұрып тұрған, болмаса суық, қар жауып тұрған, бір ондай емес, бір андай ымырт, жаз, жазира ауыл сияқты ма? Сондай бір жадырап тұрған бір сондай бір андай тұп тұнық көл, беті қимылдамай айна болып тұрған талдар жан жағында.
Сондай болып тұр ма? А біздің балдар барлық ауылда. А барлық жүрген негізі ауылда нәрәлі өскен балдар. Ана жаңа шыққан әншілер де ауылдан, Тұрсынбек те барлық ауылда. Мен де. Сіздер де ауылдасыздар. Сіздер тілеңіз қалаға келмейді. Полный қазақ қалаға келмейді. Түріміз де жазира ғой біздің. Түр көздеріміз де қалған бәріміз. Де қалған түріміз бәріміздің шандай. Ауыл ғой түріміз, түрлеріміз айтты. Шандарым менің. Ауылымды көргендей болды. Осы сізден, осы сізден, осы бізден, осы сізден ақын да шықты, батыр да шықты, чемпион да шықты, ғалым да шықты, композитор, сазгер. Не ап шыға береді оның барлығы ауылдан? Неге оның бәрі ауылдан шыға береді? Енді біреулер жайында айтпай қояйын, мен өзім жайында айтамын. Президенттің өзі ауылдан. Бұрынғысын айтамын, қазіргісін емес. Жоқ, менше бүйтіп қарап, бүйтіп ауыл мен өзімді негізі ауыл тәрбиеледі. Осындай бір актер болып бүйтіп бір андай әр нәрсеге бүйтіп ана кішкентай жерлерден бүйтіп қолтығыңызға кіріп бүйтіп сізбен сөйлесіп тіл табысып кетуімнің барлығы ауылдан. Соның барлығы әрбір ағаның әрбір жер маған ұстаз болған екен. Даусым бар, даусым бар. Жазира жасыл кілем өрнектеген туған жерге дариға жер жетпеген сар жайлауа көңілі. Осындай болуыма менің ауылда маған ұстаз болған ауыл, маған ұстаз әрбір қимылымда ауыл ұстаз. Қалай ақын, қалай батыр, қалай чемпион шықпайды, менің әнші қылып даусымның ашылуына себепкер жақсылықтың иті. Ол кезде бар ғой, свет жоқ ауылда. Свет жоқ. Сотка жоқ. Сотка тұрмақ, сотканың жарығы фонарик тұрмақ, қолымызда нәнде-нәнде таяқ болады. Ауылда бар ғой, свет тұрмақ, біздің ауылда ай жоқ болады. Шын ай болмайтын, білмеймін, мен бала кезімде білмеймін, бұлтты болды ма әйтеуір. Ай болмайтын. Таңғаламын, сол кезде бар ғой, қап қараңғы жақсылықтың үй жағына келе жатамын. Жақсылықтың үйіне бір барып қайтпасам, көңілім көншімейді. Енді свет жоқ, телевизор жоқ, сотқы жоқ, шұқылайтын. Не істейсің, кітапты да оқымайсың бұл. Не істейсің, өрі өз бір ақшам, папа газет оқып отырады. Қасына барсаң, ұрсат сабағыңды оқыды. Сен жақаның үйіне барасың. Жақаның үй жағына бара жатқан кезде, құрметті ағай, қалай сазгерлер шықпайды ауылдан? Мына жер көрінбейді ғой, мына жер көрінбейді. Біз ауылды құлақпен көретінбіз. Мына құлақты былай тастап жүресің, мына құлақты былай тастап жүресің. Ауылға келе жатсың. Әрбір тасына дейін, әрбір сым, мына жерде шипір жатыр, мына жерде сәл арық болады, мына жерде биіктеу төбе болады. Өтіп кетесің, мына жерде саршұнақтың іні бар. Аха. Өстіп, мына жақта мына елғонның иті. Мына Жарқынбектің ешегі. Тура барасың ғой. Қалай сазгер шықпайды ауылдан, айтшы. Слухың қалай дамымайды сен? Ол кезде пескомлог жоқ, жақсылықтың үйін қалай табамын? Штакетка. Иә? Тақтайдалыдан салынған, тақтайлардан салынған, ортасында екі бөлінген жері бар, болған жері шегемен қағылған. Сол жерге барасың да, аяғыңды тығасың да, сәл биіп тұрасың, қорқпай тұрасың сонда. Қорқпай тұрасың, ауылға бүйте қарап тұрасың да, жақаның үйіне барасың. Үш жерден бастап, құрметті ағайын, әншілер қайдан шықпайды? Вокал сабағы басталды. Мен вокал сабағын оқыған жоқпын. Вокал сабағын оқыған жоқпын. Жақсылықтың иті үйретті маған. Ей, жақсылық! Сразу бастап кетуге болмайды. Дауысқа мынау зиян, мынау. Жай, жай, распевпімен бастайсың. Ей, жақсылық! Өзің үрейіңді басып, жақсылық деп қоясың. Жақсылық! Ей, жақсылық! Жақаның иті бос па? Әкесі мас па, шаруаң жоқ. Әйтеуір жақаны көру керек. Ей, жақсылық! Уже күшейте бастайсың. Ит жоқ қой. Жақсылық! Жақсылық ит өрмейді жолда. Жақсылық! Жақсылық!
Onu berlerimiz olsay, kim klasstasının üyünü varsa olsay, bunga böyle baykalaydınız. Kimin üyünü varsa da? Saltanat! Saltanat diysemeysin mi? Olsay çıksa kat çıkart. Gabi Pernebey! Ben atım bunga böyle dükbitin. Jaman istilet. Jok! Saltanat! Мен вокалға қатысқан жоқ емес, қатыстым аға. Вокалға қатыстым. Театральныйда оқып жүрген кезде Екатерина деген апай болатын. Бірақ рет қатыстым, атын жаттап алдым. Атын жаттап алдым. Кабинетке кіріп қабем, бір келді. Тұрына жер келді. Пианинан итер. Пианинан итеріп тұрсаң, күш пайда болады екен. Қатты итерсең, қатты айқайлайды екен. Bir de piyaninan tartıp oturup da katal eken kolumen saa na jerine işimden urdu. Saa işin tartıp tur. Köter basında. Meni qaytla. Dın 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 la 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 la. Dın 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 la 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 la. Ne qalasın uradı qol sen. Meni vokal. Ştagetkide itakta işin tartıp tursun qo. Basın köterip tursun özinde. İşte sen sloğun jımız deyip tır, can jaktın bəlin tırlan, tindap tırsın. Jaksılık! Jaksılık! Degen kezde, el-qon neyin arjan, jatmek neyin arjağında jaksılıktın eti özün tırlıktarımen jür. Aulda ek aq tırıs çıxıp tır, menin dağısın, jaksılıktın etin dağısı. Tıptınız. Jaksılık! Мен үйіме кеп тұрма. Или Елғонның үйіне кеп тұрма. Мынау жаха деді ме, не деді? Жақсылы! Деген кезде естиді ол. Ана үзіп, үзіп үріп келе атса, мына жүгіріп келе ана деген сөз. Сені қашып кететін уақыт бар, қашпайсың. Оның әрбір шағында сенің дауысың көтеріле береді. Ананың әрбір шағында сенің дауысыңның ырғағы көтеріліп жатса, дәл жаныңа келген кезде димаш боласың. Қорқаннан. Жаха! Жақсылық! Анан келе жатқан арыстан кәдімгі арыстан. Қазір иттер немене, мына деп қой. Мен дәу деген ит, үлкен деген ит. Осындай ақ. Осындай ақ. Или мен ол кезде кішкентай болдым ба? Мынандай болады. Мына жерге келген кезде ананың деген кезде лебі келеді бетіңе. Сіздер сүйттіңіздер ғой, ә? Сіздер де болды ғой, ә? Сонда, ә? Сіздерде болған мен білем. Менмен бірге болыңыздаршы. Итке жақтасып кетпеңіздерші. Штагеттің ар жағындасыздар ғой. Мына ит бар ғой, жақсылықтың иті, мін. Мен мақтаймын. Мін таза төбет. Таза қазақтың төбеті. Ол ит. Аптасына бір-ақ рет тамақ жейді. Бір-ақ рет тамақ жейді. Жанын салып үреді. Мына жерге кірмейді ол. Үйім бар бір айналады. Ауылды басына көтереді. Мен де қоймай. Жақа! Анау шығып кететін шығар бір жерінен. Қазір иттер ит емес. Дәу, семіріп ал. Жақсылықтың үйіне барып дейікші қазір. Қазір біреудің үйіне барыңызшы дейді. Жақсылық деп айқайлашы. Ана үйде орын ала. Ол іші келеді саған. Не ағып жүрсің дейді.
Не мынау ит па? Вот мына жақсылықтың иті. Ана енді шығатын жер жоқ қой, значит, айналып жүрсе ол. Дух пайда болады. Ей, жақсылық ал, ал жақсылық. Жаха, жынна тесің ананың. Қолында таяқпен ана иттің аузын ашқан кезінде дәлдейсің, құлақты сұлықты қарасай. Деген кезде аузына тығып аласың. Ей, жаха! Ей, жақсылық! Неже шығатын жері бар екен. Астыңғы шегесі түсіп қалған ғой. Шта кеткен фук басып итереді де, ақылды ғой иттер. Фук шығады да саған қарап қалады дейді. Құлағы жымияды. Енді саған қарайды да, мазақ қып күледі. Екеуміздің арамыз бірақ қарыс. Осылай қап тұрсың, осылай, осылай. Елестетіп тұрсыңдар ма? Құрметті жастар, лайфхак, ертең итті мен ауылда бір жерде қалып қалатын болсаң, лишний движение жасама. Итпен осылай қалып қалатын болсаң. Мен де ақылдымын ғой, жа. Қолым сол қолымды төмен қарай түсіре беремін, түсіре беремін, түсіре беремін. Жа, шлөктім сол қолыма кигізем. Екіншісін кигізіп күтеді ол. Деген кезде терең демалады. Екеу қолын алған кезде терең демалады. Қаш дейді. Не деген түсінігі? Осы жерден бастап құрметті ағайын. Спортсмен, чемпиондар қайдан шықпайды? Дене шынықтыру сабағы басталды. Жаханның иті әлі шыта кеткеннен артып шыққан жоқ. Қысылып қалған ғой. Деп жатыр ол. Мен оған дейін Елқонның үйінің алдына барамын. Батысының алдынан өтіп баратқан кезде Елқонның нендей иті бар? Ит анау. Мысықтан сәл ақ кішкентай. Мәстек, кәндек. Анау бар ғой. Пакетке жапырақ, салафанға үре беретін ит қой. Анау өтіп барады. Қатты өтіп баратқан ойлады ол. Менен қашып барады деп ше. Артта жаханның иті келатқанын білмей ғой ол. Ал жаханның иті оны да мені де ұстай алмай жүрген. Шанс бар ода. Анау ыржаң-ыржаң етіп күліп келатыр артымызда. Шықты жүгіріп келатыр. 10-15 ақ метр қалды. Құрып келатыр. Красавчик қой анау. Төбет қой таза. Жақындап келеді, әр шағында жақындап келеді. Ана бишара жаханның етін көрген жоқ. Оны менсініп келатқан жоқ мен. Анадан жаным ашып кетті. Анау білмейді ғой. Жай көрсетейін. Анау ше, аяқтар істемей қалады. Қайға барады ол? Менен көмек сұрап қалады анау түрі. Қалада ғой ол бүйтіп. Тротуарда. Микрорайон жан-жағында. Фитнес клубта бүйтіп жүресің. Аяғыңды артқа жіберіп, ауылда аяғыңды артқа жібере алмайсың. Мына екі аяғың алдыңда болу керек. Айтты жаханы істеп алады. Мына екі тізең мұрныңның қасынан өтіп жатыр. Сен ар жағынан көресің жол. Мына екі аяғың алдыңда болған кезде, жаханның еті ең бірінші қай жерге жетеді?
от сөз жеріңе жетейін деп қалған кезде, сол жерге жетейін деп қалған кезде, ауылдың жігіттерінің барлығымыз иттен қашқанда істегенбіз. Или класстастарымен жарысқан кезде, жүрт бір адасында, мына екеуін ашасын. Мына не үшін үйтіп ашамыз біз? Мынаны ашамыз да басты көтереміз. Неге? Үйткені, мынаумен ауан тілеміз бірінші. Иықты кіргіземіз. Артынан нан жібереміз. Шаған ит қалып кетеді. 100 метровка ғой қалада. Ауылда 1000 метровка сразу дене қыздырмайсың. Ауыл жүгіріп айдалып, жүгіріп баратсаң жаған аяқта басып иттен қашып келе жатады. Үйінде емес еді. Құрметті ағайын, мен негізі бар ғой. Любой бір әзілелем, бір басқа бір концерттерінде кезекті бір. Бүйт жаным салып, бүйт мынандай тер болып, пұра-пұра болып, бүйт бұстыбай етпеймін. Сіздер үшін. Сіздер де, анау-мынау концертке бара бермейтін қалғысыздарым көрініп тұр ғой. Анау мынау әзіл өтпейді сіздерге. Анау мынау әзілдер сіздер күлмейсіздер. Әрең күлдірдім ғой сіздерді. Саусақпен көрсетпей-ақ қояйын. Осы жерде бір ағам отыр. Сол кісіні күлдіру арман болды маған. Ана кісі бар ғой. Концерттің ортасына дейін, менің өнерімнің ортасына дейін сағатқа қарады. Олны конгресс қолып тексеріп шықты бейді. Бір қарағанымда лампышкин санап отыр. Елғондының иті деген кезде өді күлді ғой. Мен сол кісіні күлдіргеніме бақыттымын ағай. Аман бол Астана! Аман бол қазағым! Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Қазағымыз бай болсын, жеріміз құнарлы болсын, табиғатымыз бай болсын, ауамыз таза болсын, ұрпағымыз ғалым болсын, ағайын. Қайдан шықса да, барлығы өнерлі болсын, ағайын. Дәл солай текті жерден, ауылдан шыққан мен білем. Ортада Қыдырәлі мен Қарақат. Қошемет, құрмет пен. Тірліктен кейде шаршасақта біз бір-бірімізден шаршамайық. Бір-бірімізді күнде сүйіп, сезімімізді күнде сүйіп, сөйлетпес жердің барлығында біз жүрегімізбен сөйлесейік. Бақыттым сені жолықтырып, жылынғандаймын тоңып тұрып, махаббат мәңгі ескірмейді, жүре бер маған соңып тұрып. Сені жолықтырым. Ешкіммен еш сәт жарыспадым, себебі сізбен ғарыштамын. Барлық сәттерде қасымда бол деп, арқа сүйейтін арыстаным. Сенімге сендік сай болайын, қараңғы сәтте
Ne ay bolayın, yerimde ber gezir jeri turgan. Ak niyetin men aynalayan. Baktattım seni jolukturup, jılıңдан аймын толуктурып. Махабат мәңге ескірмейді, жүре бер маған солықтырып. Баттым сені жолықтырып, жылыңдан аймын толуктурып. Махабат мәңге ескірмейді, жүре бер маған солықтырып. Баттым сені жолықтырып. Ой, гляньте, залей! Астана! Бақтаптым сені жолықтырып, жылынғандаймын толықтырып. Махаббат мәңгі ескірмейді, жүре бер маған соңықтырып. Сені жолықтырып, жылынғандаймын толықтырып. Махаббат мәңгі ескірмейді, жүре бер маған солықтырып. Бақтаптым сені жолықтырып, бақтаптым сені жолықтырып. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткерлері Қадырәлі Болманов, Қарақат Әбілдина. Құрметті достар, мереке құтты болсын! Алдымен енді баршаңызға мың алғыс, алтындай уақыттарыңыз бөліп келгендеріңізге және алғысымыз Астана қаласының әкімдігіне, осы ғимараттың басшылығына және Хабар арнасына. Жігіттерді қарсы алыңыздар. Аманғали Сыпабеков, Қанат Әлжапаров, Қайрат Әдігерейлі, Ерболат Төлегенов, Медет Досқанаев, Әзіл әлемі. Құрметті достар, күлдіре берсін Астана, баршаңызға мың алғыс, мереке құтты болсын. Қызылорда, Атырау, Өскемен, Ақтау, Петропавл, Павлодар, Семей, Көкшетау, Талдықорған, Алматы, Тараз, Шымқала, Қарағанды, Ақтөбе, Қостанай, Орал. Бұл Астана, гүл Астана, жастығымның жыр Астана. Әнімізді, сәнімізді табыстырған бәрімізді. Пекин, Вашингтон, Париж, Ереван, Берлин, Мәскеу, Лондон, Токио, Баку, Киев, Рим, Рига, Бішкек, Душанбе, Ташкент, Анкара. Оқсамайды басқаға біздің Астана. Бұл Астана, гүл Астана, мереке құтты болсын!